Ай, Құралай. Ау. Ана Данила қайда тұрды ма ұйқыдан? Ой, апа, қайсы бір айта берейін, көрдіңіз ғой. Міне, тал түске дейін ұйықтайды ғой. Сөйтіп ұйықтап жата береді азаннан кешке дейін. Сен осы жамандаудан бір мықтысың ай, алдыңа жан салмайсың тіпті. Қойғыш апа, Сәуле менен де мықты ғой. Неғыл дейді? Сәуле менен де мықты ғой деймін бұндайға. Қойай. Иә. Айтпақшы, Сәуле қайда? Ұйқыдан тұрды ма? Енді ол бір кісілер сияқты ұйықтап жатқан жоқ, оянды бағана. Кейбір кісілер ұқсап жаңағы телефонға азынан кешке дейін үңіліп, ұйқысынан тұрса да ас бөлмеге кірмей жүрген жоқ қой. Жүр осы үйде. Сендер кәдімгідей стартта жүр екенсіңдер ғой. Бір сөйлесеңдер тоқтай алмай жатырсыңдар. Ой, апа, өзіңізді көріп жүрсіз ғой. Мен ештеңе көрмеймін. Көрсем сериалымды көрем. Ол сериалдың ішінде де жаңағы өңшін кілең байлар екен. Соларды да көре алмай жүрмін. Болды, өзің іше бер. Қайда кеттіңіз, апа? Мынау бөлмеме барып кішкене жата тұрмасам, жүрек қағысым соғып бір түрлі болып тұрмын. Сосын сен сырттан сөйлеуді қой. Түсіндің бе? Болды, апа. Ләм-мим демеймін ғой, апа. Привет, апа. Сен енді тұрдың ба? Иә, не болды, бір нәрседен құр қалып қойдың ба? Сәлем салмайсың ба? Привет дедім. Осы сенің сәлемің өзі бір түрлі бар ғой. Сағат неше болды? Примерно 10 болып қалды деймін. А чо? Сен таңғы сағат 6-дан бері 4 сағат пропускать етіп алдың. Сіздер сонда барлықтарыңыз 6-дан тұрып алғансыздар ма? Иә, 6-дан тұрып алдық. Ана екі абысының жалмаңдап 5:30-да тұрып алдық. Тіпті солар түсінбейін бар ғой. Бірдеңе деп ұрсайын десең, тіпті ұстатпайды. Не істейсіздер сонда? 6-дан апа, ұрсасыз ба енді маған? Сен пока жүре тұр, саған ұрыспайым. Сен армиядағыдай анау молодойсың ғой сен. Присягыңды қабылдап ал, сосын көрерміз. Апа, присяга деген қалай сонда? Сонда түсінбейсің ба? Присяга деген немере. Сон дүниеге әкел, сосын көреміз. Поведениеңе қарай. Ұрсам ба, ұрыспайым ба? Не болды? Не көріп өтсің? Азанмен. Олай торамаш, не олақ келіндер ұқсап? Олай алда биттеді ғой мені. Қайтеді? Құдай, менен әлі көп дүние үйренесіңдер сендер. Істемейсің ба соны? Телефон шықламай. Күйеуім үлкен, соны біліңдер. Онысы не мен қонақпын. Сен күйеуің үлкен болған сор болды ғой бізге. Өзің үлкен адам болса, мені жеп баратсың. Данила әлі тұрмады. Сол да әйтеуір бір деп бала ұқсап жап-жақсы ұйықтайды да жатады азаннан кешке дейін. Рахат қой Даниленікі ма, біз қашан ұйықтайды екенбіз? Маған бар ғой бір 10-ға дейін ұйықтау арман. Ертең ене болғанда ұйықтайсың. Бірақ сен бар ғой, апам құсап жалмаңда қап, алтта тұрып алатын ене болатын шығарсың. Мен де таңғы 5-те тұрып алам, бірақ кейін кезде жарты сағат қосып жүрім, құрсыншы деп. Жа көрсеткенде істеш былай, ішке битіп. Ой, битіп па? Ертең апамның туған күні 15 сәуір, білесіңдер ма? Білеміз, не болды? Жалғыз сенің апаң құсады. Біздің де апамыз ғой, білеміз, осы үйде жүріп қой. Соған ана Данель айтып жатқан, торт жағып, свеча жағып, құттықтайықшы деп, 12-деші. Қой, ондайларын қойыңдаршы, апам туған күн ұнаттың жаңа тойлаған ұнатпайды. Мен білем ғой апамды. Бәлесінен алақ қойшы, құттықтамай қойыңдаршы өйтіп. Сонда да көрейік, бір күн үйімізде бір қуаныш болсыншы. Жарайды, бірақ ертең менен көрмеңдер. Сосын ана торт, свеча, ана жағатын нелерің барын өздерің алыңдар, мен уақытым жоқ. Ана Данель өз алам деп жүр ғой, өз алады. Өз алса, өз алсын. Мен әйтеуір қыстыр жүрмеңдер ертең, айналайын. Апамның ана түрін көргім келеді да, құттықтап жатқан кездерші. Қалай қабылдайды екен? Түрін көре алмай қалмаңдаршы әйтеуір. Өстіп па, дұрыс па? Как көрсетші қайтып?
енелерің сендерге бар ғой, ұрсатындай бар негізі. Мені қара. Не сөйлегенін көрсетші. Күштісіне. Күшті істейсің, әне ғырт деп ше. Істейберші деп. Андай не сатып алмайсыңдар ма? Ой, істейберші, көрсетші күшті істейсің. Істе, үйрен. Мен әлі бар ғой, сендерге айтпағаным көп. Менен әлі отыра қап. Талай лекциям тыңдайсыңдар. Былай істейтін болдық. Апамның бөлмесіне кіріп барамыз да, апа, туған күніңмен деп айғайлаймыз. Ананы естіп отырған мен селк ете қалдым. Апам талып жатпасын. Жоқ, апам мықты емес пе? Ой, қайдағы мықты. Өткенде әкем резеңке жылан алып, апамның қолына ұстата салғанда, апам топ ет талып қалған. Мә, тең-теңмен тезек қабымен дейді. Рас екен ғой. Апам да өмірі қалжыңдап жүреді ғой. Дұрыс айтасың. А? Сен де теңін тапсаңшы енді. Менің теңім кім екен сонда? Өзің сияқты ысылдаған біреу шығар. Сен де тіліңмен шағып отырасың, мә, қандайсың? Кетші бар. Мен ба? Менің тілімнің уы жоқ. Сен ештеңе ұмытып кеткен жоқсың ба осы? Жоқ. Не болды? Бопты қош, ештеңе. Апам маған қазір ұрсатын сияқты бар ғой. Қатты дірілдеп тұрмын. Не бүлдірдің дағы? Неге сразу бір нәрсе бүлдірдің ба? Жарайды, не істедің дейік? Короче, тыңдашы. Апамды туған күнімен жастарыске құттықтағанбыз ғой. Сол апама ұнамай қалған сияқты ма, білмеймін. Тақ үстіне жұмыртқа, ұн шашып, бетіне скотч жабыстырып, төсекке скотчтап тастамадыңдар ма? Олай істейтін болсам, қазір мен уже давно Павлодардың пойызымен кетіп бара жататын едім, жылап. Әрине, сенің апан өмірі туған күн тойламаған ғой. Не істеймін, соны айтшы маған. Не істесем болады енді? Жаңа өзің айтқандай 4 күніне қаш. Что, серьезно? Ойнап айтам, қазір айтсам, қазір кеткелі тұрсын ғой. Апа, Былай тұршы, мен көріп отырмын ғой. шешіңші жүрміз. Не қыл дейсің? Шешіңші. Былай отыршы. Шешпейсіз ба, апа? Ішпеймін деймін. Ал бұнда ыстық сүт бар, шешсіз ба, апа? Ештеңе де ішпеймін, айналайын қойшы тіпті. Былай. Ыстық сүт деймін, апа. Сен не қылған адамсың, тіпті ішпеймін дедім ғой. Негізі оның бәріне Данеля ғой кінәлі, апа. Апа деймін, Данеля ғой оның бәріне кінәлі. Ой, айналайын, қойшы, былай отыршы, былай, қойшы. Біреуден көре білмей. Түсіндім ба? Шаршаттыңдар, мен бар, кетші бар. Дұрыс кетші тез. Ой, кетші дейін. Біріміз, екіміз келіп бір-бірін өсіп арыз айта бересіңдер. Оля, апам не істесек екен, а? Қайтып көңілін көтереміз? Жүгіріп барып шикат етсем болмайды. Осы да кеше айқайлап кіргенімізде жетер. Жығылғанға жұдырық болмай, таумен жере қойып берсем екен. Оны да болмас, е? Не істейм апамды, не істейміз? Ойланып келейін. Апа, болды. Ыдысты жудым, тамақты істедім, үйді жинадым. Бір жер тап-таза қылып қойдым, апа. Жарайды. Апа, массаж жасап берейін ба? Жоқ, керегі жоқ. Бір сізде бір Самат сияқты екенсіз, апа, бар ғой. Саматта осы ғой, бір ренжірсе бар ғой, адамды кешіру қиын. Алмадан домалап алмаға құлайды, алмасы бардың. Не айтып отырсың? Құдай, бір мақал бар еді ғой, қандай еді? Алмаға қарап құлайды. Алмағаштан алысқа құламайды деген. Жоқ, неменеңе жетісіп күліп отырсың, мен түсінбеймін. Қай бір жетіскенімнен күліп отыр дейсіз, апа? Сіздің көңіліңіз көтерейін деп отырмын ғой? Көтермейсің ба енді? Ой, апа, сіздің де бір көңіліңіз бар ғой?
тығым тереңге құлап кеткен ау деймін. Сіздің көңіліңіз көтерем деп, өзімнің көңілімді көтеріп отырмын. Тәйтер, енді мен қалжыңда сайын дедің ба? Ha? Жоға, апа, кешіріңіз. Бірақ енді әзілің жарасса деген ғой, атам қазақ. Қай қазақ дейді? Ана қазақ болғанда кім... Ана бір... Қойшы бір сізде бір сұрамайтын нәрсені сұрайды екенсіз адамнан. Та-та-там. Апа, қараңыз, мен сізге не алып келдім. Әй, бұл не тағы? Бұл туған күніңізге сыйлық. Әй, шырағым ау, бекер әуре болдың ғой. Әй, бұндай гүлді бір жігіттен де болмаса анау аталарыңнан да жас күнімде алып көрмеп едім. Рахмет саған, айналайын. Ешнәрсе қылмайды енді. Бұл гүлдерді айтам да, тұқым болған кезінде мен сияқты кемпірге сыйланам деп ойламаған шығар. Апа, Ей, жандарым, рахмет, аман болыңдар, рахмет. апа дейм, Ай, не болды? сіз деген сыйлық алмақ түгілі туған күнді тойлаған жақтырмайтын едіңіз ғой? Ай, жас келін құттықтағысы келген екен. Онда тұрған не бар? Соны айтам. Енді кеше түнде бәрімізге ұрсып едіңіз ғой? Ай, енді ұрыссам мен, мына ұйқымды бұзғандарың үшін ұрыстым. Ана Данила сияқты ширақ болсаңдар шәй. Қойыңызшы, апа, менің абысындарым неге мысық қой? Ай, енді кеше түндегідей мені құттықтайтын болсаңдар, менен бір түйір жақсылық күтпеңдер. Ай, не 12-ден асып кетсе, туған күн болмай қала ма? Үйбай. Апа, тұра тұрыңыз. Гүлді қайтадан маған беріңізші. Үйбай. Беріп алып қайта сұраған не сай? Әлгені тойдағы шапан сияқты. Тағы біреуге берейін деп тұрсың ба бұны? Қойыңызшы, неге күліп отырсыз? Жоға, апа, олай емес. Вазаға салып, әдемілеп апарып берейін да. Сөйтіп айтпайсың ба, жаным ау? Үйбай. Мен вазаға салып келейін. Сал. Еске қойыңызшы. Кетші. Есі жоқ қой, мұрнына тақайды. Вазаға сал, өзіңді ванныға сал. Жүріңдер сол. Мына Данеля бар ғой, бізді тағы да тақырып отырғызды. Неменеге? Неменеге дейсіз? Кешегін бәрі жоспарлап қойған ғой? Енді әдейі істемеген шығар, қойшы. Әдейі істеген жоспар, оныкінің бәрі толып жатқан жоспар. Қойшы, сен ана Шерлок Холмс ұқсамай. Холмс емесе, Холмс десейші. Әйтеуір жобалап айтып отырмын. Шерлок Холмсың маған ұқсасын, білдің ба? Не істейміз енді? Екеуміз апаға не береміз, ал апама не береміз, айтшы? Мен де білмей отырмын. Негіз гүл сыйлаймыз деген ана Данелия сыйлап отыр ғой. Алматыда ақша жібермей жатыр. Білмеймін мен. Ақшалай берейін деп пе не? Жоқ енді. Ой, сенде бір. Не аламыз, а? Не алсақ болады, өзің ойлашы енді. Сен кішкене маған қарағанда ойың жүйрік еді. Давай самокат алып береміз. Қалай ол, ренжімей ма? Бір аяқ ақсаңдап жүр, қалай тебеді оны? Онда велосипед әперейік. Может, мопед әпереміз? Может, мотоцикл әпереміз? Болмайды оның бәрі. Болмайды. Не әпереміз, айтшы? Білмеймін. Ой, бірай. Айттым сендерге, айттым осыны, жасамай-ақ қойық дедім. Нені? Кешегінде енді ренж қалды, енді ал көңілін табу үшін енді сыйлық әпереміз. Енді көңілін аулайық деген бізде бір ой болды ғой. Сен күйеуін құттықтадың өз апамды? Ойбай, жоқ ол. Күнді де ұмытып қалған шығар, ода ондай жоқ қой. Сенікі бұрын құттықтап қойған шығар енді, бізге қарағанда енді. Қаяқтан? Саған қарағанда, маған қарағанда ештеңе жоқ, олай сөйлескен де жоқпыз ол туралы. Не сөйлесек болады, Көрші ананы, аузын ашшы, тасып атыр. Ойбай, мен картошканы салам деп ем, не болып жатыр бұл? Ойбой, бір сен де бір әңгімеге айналдырып адамды. Не береміз? Не бересің? Бірдеңе береміз енді. Тамақ істеп береміз де. Алматқа звонда мен ақша сал деп.
Ей, бір ісің бар ғой, бір олақ әйелдердің ісі сияқты шашыратып, сенен ана жас Данеля жақсы. Бопты, Данеля жақсы болса, Данеляның қасына барып отырсаң, неғып тұрсың онда бұл жерде? Сосын бар ғой, тамақтарың пісейін деп қалғанда салыңдаршы мынаны. Піспей жат салып тастайсыңдар, бүкіл витаминнің бәрі кетіп қалады. Мынаны турап саласыңдар, астын өшіріп қойыңдар, бетін жауып. Ойбай, саған витамин жетіспей жүр ма? Витамин жетіспегендегі мынау болса жетісе не болады екенсің сен? О, құдағи, я. Ай, өзің, как вы, как? Ой, хорошо. Қазір тұра тұрыңыз, я. Бір минут. Ибайт. Я, жақсы ғой, нормально. Ой, құдағи, встать не могу. Мына белім ба, тобығым ба, бір жерімді ауыртып алдым. С днем рождения, Вась. Рахмет, айналайын. Я. Сізде бала шағаңыздың қызығын көріңіз. Ауырмаңыз, сырқамаңыз, я. Что? Эй, құрғыр. Спасибо дейм, спасибо. Бағанадан бері не тыңдап отырсың? Ай, ах, а дочка моя как? Қандай точка? Точкасы несі мына? Дочка. Жақсы. Құдағи, ест. Ұстамай қалған сияқты ғой. Нет, дочка. Жақсы. Ай, құдағи, мына сен ұстамай қалған сияқты. Доча, говорю, доча. Неғылдейсің? Естілмейді? Жақсы, я, жақсы, сау бол. Туф. Осы құдағимен сөйлессем бар, орысша, қазақша, миым айналып, бір жағынан көк түрге түсем. Абысын деймін да. Осы біз қашан ене болады екенбіз? Келіндерімізді бітіп жұмсап отыратын. Ой, сен бірінші ене болу демес, ұл табуды ойласайшы. Ұлдарым көп болса ғой, келіндерім де көп болады. Не қылмақшының бәрін топырлатып? Апам сияқты зыр жүгіртіп жұмсап отырам да. Не істеймін басқа? Ой, сен апам сияқты боламайсың. Неге? Сен жуассың ғой. Ол ене деген мен сияқты қатал, қабағы қатулы, салиқалы, салдарлы болу керек. Қойыңшы абысын, сіз ба қатал? Бірақ сізден шығат бар ғой. Сіз қосыз ғой. Алдап бітіп, жұмсап сөйтіп жүгіртетін шығарсыз. Алдаған несі? Мен бар ғой, көзбен жұмсайтын болам бітіп. Деп бітіп, бәрін соғыстырып қойым. Ойлаңызшы, сіздің көзіңіз көрмей қалса. Жағын қарсықар. Көрмей қалса, сен сияқты бір келінді қасыма ертіп жүрем. Абысын бар ғой, айттым ғой, сіз қусыз ше. Қалай десем де, әтеуір бір сөз тауып кетесе. Құдайға шүкір енді, апамыз сияқты енеміз бар ғой, тәлім тәрбие алып отырып қой. Тырс. Мына қазан сен келін болып түскелі жуылмаған ба, не біле? Кетпеді ғой қазан. Цвет сондай ғой. Цвет осындай болмаған жер. Не істесек болады екен, Саматқа звондайыншы. Алло, Самат. Ау, не болды? Не болды, несі? Осы звондаса бірден не болды деп шығатын, не? Айтшы енді сен. Самат, бүгін апамның туған күні ғой, не сыйлаймыз? Да, в натуре туған күні ме? Я, апамның туған күні. Соған не сыйларын білмей отырмын. Білмеймін, мен қолым бос емес. Сосын хабарласамын. Бопте. Өмір қол босамайды әйтеуір осыны. Не сыйласам екені? Мына бір гүлде солып қапты ғой. Сыйлайын десем. Гүл тұрмақ, бұл үйде адам солып отыр бар ғой.
махаббат гүлі солмайды дегендей ғой. Күйеуің қарамаса солайып қалады екенсің ғой. Махаббат гүлі солмайды деп қойды. Солады, неғып солмайды. Қой, осыған су құяйын кешке дейін. Сәл бейтіп қалса, подарить ете салайын. Оңбаған сеш. Күлі әкегенің қарсы. Ондай білгенде азынды естің алды бәр күліп теріп әкелетінен ғой. Оңбаған, апамды қыр. Абысын, не істеп отырсыз? Апамма не сыйларымды білмей отырмшы. Апамды ренжітіп алам ба деп. О, менде бір идея бар, абысын. Қойшы, көрді қой сен идеяңды айналайын. Сәлім мағанда косякқа кіріп кете жаздадық мені. Жоқ, абысын. Бұл жолы ешқандай форс-мажор болмайды. Барлығы по плану өтеді. Мажор деген не, байдың балаларың ат ма? Ой, абысын, форс-мажор деймін. Форс дейсің ба? Форс дейді. Морс деген ішіп көрген, форс деген білмеймін. Одан апам көңіл көтерілетіне сенімдісің ба? Конечно, 150%-ға сенімдімін ғой. Просто менің айтқаным істесеңіздер болды. Барлығы чеки-чеки өтеді. Апам газ бөлмесінде ғой, а? Иә. Вот. Қазір біз дастарханды жайнатып жасаймыз. То есть сіздер жасайсыздар. Сосын апам ас бөлмеге келгенде светті өшіріп қоямыз. Олдары барлығымыз жиналып, сюрприз жасаймыз. Күшті емес пе? Осы сенің сюрприздеріңнен қорқам, Данелия бар ғой. Кеше түндегідей болып жүре ма тағы да депті. Апамды енді ренжітіп алсақ бар ғой, оңбаймыз. Білемін. Апамда өз бір жебе қиын екен, жел шығып кеткен доп құсап, жабысып қалады екен бейді. Амақыла, мен не істейін онда? Апсын, сіз өзіңіздің ана фирменный палауыңыз бар ғой, соны істеңіз, күшті болады. Болды. Не енді апамның бір туған күнде өлтіріп тұрып палау жасап бермесем не алып жүр? Кімді өлтіресіз сонда? Кечей осы сенде бір әдей істейсің ау деймін, Данелия? Өлтіріп деген енді керемет қып, күшті қып, ана сәуле айтпақшы дыңдай қып жасау керек деген нәрсе ғой? Жарайды. Все, тогда сделаем шикарным образом. Барлығы күшті болады. Кеттік. Тамақты обязательно мен істеуім керек па? Мен кім істейді? Сәбізін турап бір хотя бы. Хорошо. Апам кейінгіз шошып жүрмейді бақыл? Кешеге. Әдемі ол? Шошып байымақ ма? Әй, келіндер. Келе жатыр. Ойбай, сендерді үйдің бәрін айналып таппай жүрмін. Айым торы. Құралай, Данелия, не істеп атсыңдар сендер? Апа, туған күніңізбен. Апа, туған күніңізбен! Днем рождения, апа! Айналайын, рахмет. Шығыңыз. Төрге шығыңыз, апа. Айналайын, рахмет. Мына, көп рахмет, көп жасаңдар. Туған күнімді, бұлай өмірімде тойламап еді. Сендер әйтеуір біріңнен бірің қалмай құттықтап қуанып жатсыңдар. Құттықтағандарыңа көп рахмет. Бәріңе мың жасаңдар. Көп жасаңдар. Денсаулықтарың зор бол. Енді өстіп құттықтасаңдар жақсы ғой міне. Осылай құттықтау керек қой. Кешене анау түнде тарсылдатып, күрсілдетіп, бір соғыс тасталып кеттікін деп қалдым. Ойбай, астапыралла, зәрем қамадай. Біз енді сізді қорқытамыз деп ойлаған жоқпыз ғой? Жоқ, енді адам кішкене үлкен кісінің туған күнінде мен бала емеспін ғой. Сол ойланбайсыңдар ма? Тек пақы тағалғанда ойбай бірдеңе қирады или жарылды дедім. Аяқ астынан жүріп кетсем қайтесіздер қорқып. Қойыңыз, Құдай сақтасын. Шайшыңыз. Айналайын, келіндерім, шүкір. Мені осылай елеп ескеріп туған күніммен құттықтағандарыңа. Апа, енді біздің парызымыз ғой. Айналайын, рахмет. Парызым емес, бірақ міндетім деші енді. Парыз несі құрсын? Парыз бесақ, парыз бар. Апа, неге көңіліңіз босап кетті? Айналайын. Марқұм ағам есіме түсіп кетті. Қойыңызшы апа енді. Қойдым, айналайын, ай. Ол кісіні неге есіңізге түсірдіңіз? Данелия, ол құпия. Апа, айтыңызшы. Жоқ, айтпаймын. Апатай, осындай кезде айтпағанда қай кезде айтасыз?
Апатайым-ау. Құдай-ау, жаным-ау, апатай деген сөзіне жібіп кеткенімді қарашы. Қалай айтпайын енді. Ол ағам мен туған кезде құжаттарымды метрик алуға бара жатырып жоғалтып алған ғой. Сөйтіп барып жаңағы не танау метрик алатын жерге барып мен қыркүйекте туғам ғой. Содан мұсылманша қыркүйек айы Шәуіл айы ғой. Сон какой месяц деген ғой енді жазып отырған. Орыс болған ғой. Шәуіл деген. Содан Шәуіл. На казахском сәуір дегенде сонымен өздері ойлап 15 апрель деп ұрып жіберген ғой менің туған күнімді. Негізі қыркүйекте туғам ғой мен. Бәсе, неге туған күнді тойламай десем, өзіңіз технично қыркүйекте тойлайды екенсіз ғой, а? Ой, ағаңыз қатырған екен ғой онда, апа, я? Ой, құралай, несін сұрайсың? Ағам сол күйі бір ауыз орысша білмей кетті ғой. Айналайын келіндерім-ау, жарайды енді оны қоя берші. Мынау қазақта ежелден келе жатқан салт дәстүрге айналған бір ырымға айналып кеткен бір дүние бар. Мынау үлкен ақжаулықты ана қызына немесе келініне өзінің таққан бұйымдарын береді. Сондықтан да мен сендерге мына жәдігерлерімді берейін. Уақыты. Мынау қазір тоқта таласпаңдар, өзім бөліп қойғам. Мынаны ілініп қалып жатқан айым тора, мынаны қарашы. Мына сырғаны мен ана шеттен бастайын. Мына алтын сырғаны, үйбай бісміллә. Мынаны Данелаға берем, айналайын. Рахмет, апашка. Қараңшы қандай әдем. Апа, мен де кейін Құдай қаласа келініне берем осыны. Я жаным-ау, әрине келініңе бересің. Енемнен қалған, енемнің көзі деп. Мынау екінші гаухар тасы бар, бриллиант. Бұны мен Құралайға берем. Вау! Айналайын, Құралай. Иә, жаным. Көрсетіңші. Вау, қандай келін. Мынау светке қарай бетсең жалт-жұлт етеді. Бұны мен бұл өте жағы нағызды, оригинал деймін не дейді. Сол нағызды. Ал мына қолымдағы жемчук дейді ғой, жемчук. Жақұт. Бұны мен айым торыға берем. Осындай керек боп жүрген маған, апа. Жаным. Ал бәріңе де үшеуіңе де құтты болсын. Менің заттарымды көздеріңнің қарашығындай сақтаңдар. Ертең сендер де келін аласыңдар. Сол көзде үлкен апамыздың берген деп келінге сендер де өстіп сыйлайсыңдар. Айтқаныңыз келсін, апа, рахмет сізге, көп рахмет. Сен бастаса жүрген. Сен баста. Ойбай, сен ғой үлкен. Әлемнің болсаңыздаршы енді. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған, даланың әр гүлін жинадың сен маған, сен берген құстардың қанаты салмаған, балалы құштарым өзіңе арналған, әлдилеп аялап өсірген жемісің, самал жел саяма құшағың мен үшін, есейіп келсем де мен саған сәбимін, көңіліңді көктемде көзіңнен танимын. Айналайындар,
Botalarım ey, botalarım. Üzüm Çok sulam. yesenler. Anam ismi düşüp. Ey koy gelinçek, süper gelinçek.